Павлодарда танымал суретшімен кездесу өтті. Ол арнайы Мәскеу қаласынан келген. Жетімдер үйінде өскен суретші, жазушы Диана Машковамен бірлесіп, «Я Сания» деп аталатын кітап жазған. Онда жетімдер үйінде өскен балалардың тағдыры баяндалады. Сания Испергенова Мәскеудегі жетімдер үйінде өскен. 2011 жылы осы ұядан түлеп ұшып, үлкен өмірге қанат қаққан. Алайда оны жетімдер үйіндегі балалардың тағдыры бей-жай қалдырмады. Жазушы Диана Машковамен бірлесіп, жетімдер туралы кітап жазып шықты. Сания басынан өткен тарихын баяндап, сурет салса, жазушы қилы тағдырды қағазға түсірген. Там было совершенно другое направление. Там было именно рассказать жизнь в детском доме изнутри. Біз жетімдер үйінің ішкі мәселесін көрсеткіміз келді. Жалпы үлкен кісілердің жетімдер үйі туралы айтқаны көп. Бірақ осы кезге дейін жетім баланың ішкі эмоциясы туралы естімедім. Ондағы балалар қалай тұрады, олардың көңіл күйі қандай, өмірін қалай жоспарлайды. Әр баланың ешкімге айта алмайтын арманы бар. Біз соны басқа қырынан көрсеттік. Көп жағдайда жетім баланы асырап алған ата-аналар оларды түсінбей жатады. Осыны бала асырап алам деген адамға айтқымыз келеді. Суретшімен кездесуге жетімдер үйінің балалары, тәрбиешілер мен бала асырап алып отырған ата-аналар қатысты. Олар жиыннан алған әсерімен бөлісті. Өте қызықты кездесу болды. Бұл кітап Санияның өзінің өмір баян туралы. Сол өте қызықты өтті. Содан кейін айтайын дегенім, өте үлкен рахмет Санияға. Сонау Ресейден, Москва қаласынан келіп отыр бізге кездесуге. Маған өте қызықты болды, керек болды біріншіден. Неге десеңіз, мен де солай бала ұстап отырмын. Бала үйінен алып. Суретші мен жазушы бұл кітапты жазып шығуға 5 жыл уақытын жұмсаған. Басты мақсат, жетімдер үйі жабылып, барлық баланың өз әкесі мен анасын тапса деген ниеті бар. Өзгеріс қонар, Айбек Қазиз, Ертіс Ақпарат.